Цифрлы Казахстан мемлекеттік бағдарламасын іске асыру мерзімі кейінге шегерілді. Мемлекет басшысы үкіметтің бұл мақсатқа сұрап отырған миллиардтарының қайтатынына күдікпен қарайды. Тіпті оның талан-таражға түсу қаупі де көп, дейді Назарбаев. Бүгінгі дейін құзырлы министр де экономиканы цифрландыруға көмекке алдыртқан қаптаған шетелдік мамандар да президентке қисынды есеп-қисап ұсынбапты. Цифрлы Қазақстанның азаматтары қандай болуы керек? Азамат Алдоңғаров толығырақ айтып берсін. Қаланы қарауыл мен емес камерамен бағып, қоғам қауіпсіздігін кибер қорғанысқа қоя салатын технологиялар Қазақстанға да жеткендей. Туристің табанын тоздыртпай, көзілдірік кигізіп ақ қыдыртатын да жаһандық цифрлау технологияларының жемісі. Көрмені тез шолып өтпек болған мемлекет басшысы бүгін бұл ғажайыптардың қызығына батты. Протокол бойынша жарты сағат деген танысу ұзаққа созылып, Қазақстанды цифрлауға арналған жиынға жиналған мәртебелі қонақтарға сабырлық танытты президентті күтуге тура келді. Кешігудің себебін мемлекет басшысы былай түсіндірді. Саламатсыздар, мы извиняемся, что задержали вас. Выставка, думали, 30 минут, а его можно было бы смотреть целый день. Көрме көңілден шыққанымен үкіметтің сол технологияларды қолдану ақсап тұр. Президент бүгін цифрлы Қазақстан бағдарламасына сұратып отырған миллиардтарды беруге асықпауға шақырды. А сколько же собираются выручить наши разработчики программы? Мы ничего не услышали здесь, как видели. Потратить собираемся к 2021 году 251 миллиард тенге. Я читал большой проект, который вы мне дали. А какая отдача от этой программы? Цифры нет. То есть, если так будем работать, то ветер на ветер деньги или для воровства. Қазақстанды цифрлау, яғни автоматтандыру бағдарламасы елбасы жолдауынан кейін жыл басында басталғанда. Оған ақпарат және коммуникациялар министрлігі жауапты. Жұмысқа шетелден кеңесшілер алдыртып, 251 миллиардтың алғашқа 16 миллиардын ортаға тастап жұмсайда бастаған. Алайда бүгінгі жиында президент алдымен мақсатты айқындап алайық деп мал шашпақты тоқтатты. Мы сейчас говорим здесь о высоких моментах, и говорим о Uber, говорим о других. А вот все население, я далеко не буду ходить, России, Казахстана, например, знают об этом? Нет. Даже пользоваться, то, что мы хотим собираться, надо научить. Надо научить пользоваться смартфонами как следует. Поэтому здесь у нас огромное поле работы. И надо больше говорить, больше объяснять, больше учить. Сондықтан ақпарат министрлігі цифрландырудан бұрын халықты ағарту ісімен айналысуы тиіс. Қарапайым халыққа қазынаның қыруары қаржысы қандай мақсатта жұмсалып жатқаны, нәтижесінде не көретінін саусақпен санап түсіндіру керек, дейді президент. То, что очень важно, это... Маңызды мақсаттардың бірі өте белсенді мемлекет құру. Яғни бұл мемлекеттік қызметтерді халыққа өте жедел, жеңіл тәсілмен ұсыну. Болашақта бұл қызметтер адамның қатысуынсыз интернет, мобильді қосымшалар арқылы жүзеге асуы тиіс. Яғни құжат жинап, кезек күтетін, қызмет алу үшін қабаққа қарайтын күн келмеске кетеді. Тіпті бума-бума қағазға басылған құжаттарда жақын болашақта электронды жүйеге ауысуға тиіс. Ал бүгін осы қызметтерді атқарып отырған азаматтар президенттің кеңесіне құлақ асып, диплом бұлдамай қайта оқуға кіріскендер абзал. 2021 жылы толық тәмамдалуы тиіс цифрлы Қазақстан бағдарламасының жобасын президент бүгін шикі деп қайта қарауға жіберді. Жыл соңына дейін бұл айтылған ескертпелерді елеп түзетілген бағдарлама келер жылдың қаңтарынан іске асырыла бастайды. Бұл жолы шикілік болуы мүмкін емес, себебі жұмыстың барысын әр ай сайын мемлекет басшысының өзі келіп қарап отырмақ. Азамат Алдоңғаров, Владислав Воднев, КТК, Астанадан.